20 маусым күні Шымкент қаласында Алаш Прайд 65 турнирінде өтетін біздің тағы да бір қазақ бауырымыз, азаматымыз Ерасыл Шұқатаев бауырымыз. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. 27 маусым күніндегі жекпе-жегіңізге дайындық қалай өтуде? Ойдағыдай ма, бәрі қалыпты ма? Травма жағынан? Дайындық жақсы. Өзіміз алдында, өзім ағайымда қоластында істеп жатырмыз күн екі мезгілден. Бәрі ойдағыдай өтіп жатыр. Бұйыртса енді келгенде көресіздер ғой, бой жақындасын. Қарсыласыңыз жайлы бір екі ауыз сөз айтып, әлсіздіктерін зерттеп, аңғарып үлгердіңіз бе? Қарсыласым бір бойын көрдім, соңғы бойын ғана. Несі күрес жағынан жақсы екен кішкене. Волейболға, грэпплингі жақсы екен. Минутте грэпплингім осал емес енді. Кім күресті мықты сол жеңеді деп ойлаймын. Сіз өзіңіз қай бақты санасыз? Жан жақты. Рингке көп көңіл бөлесіз ба әлде партер? Не жағдайға қарай ғой, қалай келіп қалды солай. Басында енді бірақ басталса күреске қарай кіретіндей емес. Басында жаңағы зерттеп қаралу болады. Егер қарсылас өзі күресетін болса, біз де күресуге дайынбыз. Сіздің соңғы жекпе-жегіңіз 28 мамыр күні өткен екен. Араға бір ай салмай тағы да жекпе-жекке шыққалы отырсыз. Жалпы қалыпқа келіп үлгердіңіз бе? Энергия жинап үлгердіңіз бе? Бұл енді боецтерге өте ауыр жағдай ғой. Бір ай бұл тым қысқа уақыт емес па? Жоқ, негізі болады. Өзім жағдайым жақсы сезіндім бойдан кейін. Ешқандай травма не болмады и 4-5 күн демалдым, қайтадан тренировкам бастадым, формамды жоғалтпадым. Неғұрлым ертерек, тезірек шыққаным жақсы болады. Көп уақыт салмаған, көп простой болып қалса тағы да кішкене тұрып қалатын. Базымыз келіп тұр, шығып қалайық. Аха, жақсы, рахмет. Сізге көп сәттілік алдағы бойда. Жеңіс тілейміз. Рахмет. Елжеті килограмды Шұқатаев қырғыздың жауынгерімен шығады. Қырғыз осы кезі енді шерлоғына қарасақ жеңілмеген осы күнге дейін 6-0 болып тұр. Біздің Шұқатайда 5-1. Бірақ Шұқатайға жақсы үміт күткен боецтердің бірі. Көп не кетесіз ба? Сондықтан ұтады деген ойдамын. Сенің дақтайды деген ойдамыз.